Хабарымызды жалғастырамыз. Көктемнің шуақты күніне әр берген алаңдар. Қазақстан халқының бірлігі күніне орай Алматыда бірнеше су бұрқақ іске қосылды. Тақырыпты тілшіміз Динара Савар жалғастырады. Мерекеге орай Алматыда 10 су бұрқақ іске қосылып өз жұмысын бастады. Қысқы үзілістенген қала тұрғындары сүйікті демалыс орындарына барып, керемет су бұрқақтарды тамашалай алады. Көз жауын алатын субұрқақтар қалаға сән беріп қана қоймайды. Ғалымдардың айтуынша, оның мөлдір тамшыларының шипалы емдік қасиеті бар. Субұрқақтың қасына келіп отырған адамның денсаулығына жағымды әсер етіп, көтеріңкі көңілге сыйлайды. Мереке күндері қыдыруға шыққан қала тұрғындары мен қонақтарына субұрқақтар аспанға ақ моншақтан су шашып, салқын самал мен көтеріңкі көңілге сыйлады. Кішкентай балалары мәз-мейрам болып, ата-аналары демалып алды. Судың жағасында адам өзін ерекше сезінеді. Ауа таза, судың жағы, салқын лебі беріліп, сонда керемет сезімде болып тұрмыз. Бір күн шығып, сонда көңіл өте жоғары деңгейде, нанемелемізбенен Аюша екеуміз парктың ішінде қыдырып, жақсы демалып жүрміз. Судың жанында ойнаған, и біздің балалар паркты жақсы көреді. Именно осы президентский парк, осында үлкен фонтан, қала бойынша үлкен фонтан болып саналады. И біз ылғи осында келеміз. Бүгін осы фонтанның ашылуы болғасын, әдейлеп келіп тұрмыз. Үш баламен келдім демалуға, фонтанды көрге. Алматы қаласында алғашқы үлкен субұрқақ 1948 жылы Абай атындағы опера және балет театрының жанында ашылған. Бүгінде Алматыда 125 субұрқақ бар, оның 49-ы коммуналдық меншікте. Алдағы уақытта қаладағы субұрқақтардың саны көбеймек. Биыл қаланың жаңа Алатау ауданында 2 субұрқақ салынады. 1 май мамыр күніне орай оның 10 субұрқақтарын біз қосқан болатынбыз. Қалған 39 коммуналдық меншіктегі субұрқалар осы айдың аралығында толық қосылатын болады. Соңғы 5 жыл аралығында аталмыш 49 субұрқалардың 28-ін біз күрделі ремонт жөндеу жұмыстарынан өткізген болатынбыз. Сонымен қатар басқарма жеке меншіктегі істен шыққан 8 субұрқақты қала меншігіне ауыстырып жөндеуге кірісті. Олар келесі жылы іске қосылмақ. Динара Сарвар, Ерлан Абжанов, Алматы.